Барлықтарыңызға салам достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге болған бұл мен Илмар Қазақ. Көріп тұрғандарыңызға экранда бұл бізде Тахия сервері. Ойлағаныңыздар, бұл бізде плаграция емес, бұл менің ашқан проект. Киелі ролплей деген проект алашырпы сияқты. Сервер Тахия. Осындай Тахия деген сервер. Играть бәрі нормально, селіп тұр. Барлықтарыңызға осы неге шақырамын мен проектіме. Ары қарай мен мынандай серверлер бар, екі сервер бар артық. Олар бізде тестпен қызыл сервер, ол қызыл сервер, ол бізде YouTube деген сервер шықпай қапты, баг болып. Осындай. Және де ол серверлерге кіруге келмейді. Кірсеңде по-любому осы бір сервер Тахияға кіреді. Мен сіздерге қазір лаунчерді көрсетіп кетейін. Лаунчер бізде осындай логотиппен киелі ролплей. Кірсін, осындай мына жерде осындай экран шығады. Тахия тест ютубаны көріп тұрғаныңыздай қызыл сервер. Және де осындайлар танымал скиндар и жаңа машиналар. Осындай историялар осындай қылып жерсе шығады. Әйтпесе баг болып шықпай тұрады. Мына линктеріңіз жазасыздар любой. И потом клавиатураның несінде олк деген болады или галочка, соны басасыздар, әйтпесе ник сохранить етілмей қалады. Осындай бізде лаунчер. Енді сіздерге хостты көрсетейін, серверді өшіріп басатын. Freeland Mobile дегенге мән бермеңіздер. Бұл бізде модтың ошибкасы, сондықтан осындай болып тұр. Кейін өзгереді демеген ойдамын. Осындай болып тұрады. Енді сіздерге жоқ қайт. Енді сіздерге осы файлы менеджер деген жерден сіздерге кэшті көрсетейін. Кэш осындай Create Kazakhstan деп аталады. Кэшті Telegram каналдан жазасыздар. Telegram каналға мен бәрін шығарып қойдым болған болатын кэшпен лаунчерді. Қазір киелі ролплей деген канал, 103 подписчик бар. Сіздердің қолдауларыңызбен көп подписчик болады деген ойдамын. Барлықтарыңыз осы ойынды тартып жүктеп алыңыздар. Мына жақта осындай кэш edgar.zip деген. Мына жақта трейлер бар. Біздің форум даже дайын. И бізде кэш, бұл ескі кэш, старый. Бұны жазбайсыздар, қазір удалить ете салайын. Удалить. Мына жерде бізде лаунчер киелі РП онлайн. Және де мына Create Kazakhstan деген копировать етіп аласыздар обязательно. Потом осы кэшті жазасыздар және осындай новый кэш деп тұрады. Мына жақта туторлар, міне екі видео тутор, соны қарайсыздар. Осындай. Қазір мендерге мен туторды көрсетпей қойын, өйткені ол Telegram каналға кіріп көре саласыздар. Енді сіздерге ойынды көрсетейін. Ойынға кіріп жатыр. Загрузочный экран, осындай қош келдіңіз, киелі ролплей. В общем, мынандай серверге кіреміз, міне Тахия играть. Клиент киелі РП запущен деп тұр. Добро пожаловать на Freeland Mobile деген ол модтың ошибкасы болған айтқанымдай. Сіздерге парольді көрсетпеймін әрине. Және де айтпақшы, Telegram каналдың ссылкасын осы описанияға қалдыратын боламын. Және WhatsApp чаттың ссылкасын тоже. Осындай бізде қазір экран бұлай қараймайды, просто монтаждан осындай болып тұр. Осындай бізде карта, новый плаграция, с Павлом Батыров. Бәрі де керемет, графикада нормально.
Так, мына жерде бізде Елжан Қазақ деген бір бала келіпті, кіріпті. Игроктар. Қазірде бізде уже открытие ашылып кетті. Открытие болып кетті. Сондықтан адамдар кішігірімдеп жиналып жатыр. Картаны көрсетейін қазір. Айтпақшы достар, осындай бір командамен бізде осындай окнасы өзгерген әдемі болып, бизнес деген бусинес деп тұрады ғой, бұл жерде өзіңнің бизнесіңнің менюін көре аласың. Осы жақтан сіз өзіңіздің бизнесіңіздің менюі. Осындай. Так, осы жақтан бәрін көресіз, доход анау бәрін көре аласыз. Так, выйти басамыз. Так, және де бір команда бар, онлайн деген. Бұл жақтан сіздер нені көре аласыздар, адамдарды, онлайн отырған адамдарды. Бізде былай кіресізде тап деген сондай, ал мына жақта басқаша онлайн. Так, сіздерге біз рублевканы көрсетейін. Рублевка осындай. Рублевка, новый карта благодаря ғой. Рублевка. Так, әзірше Рублевкада үйдің купить деген батырмасы жоқ. Өйткені бұл жақта база данныйықтан қате шығып қалған. База данных істелмеген, сондықтан қолмен істеуге тұра келеді. Мысалы, мына үйге келейік. Қазір вратасына кіреміз. Вратасы ашық тұрады әрине. Ол жөнделі ма білмеймін. Мына жақта гараж пустой, купить деген жоқ. И мына жақта да жоқ, купить деген батырма жоқ. Яғни метка значок. Осындай командамен біз бүйтеміз. Ад хаус, және тип, стоимость, цена, аренда жасамыз. Мысалы бізде 5 деген, бізде высокий класс үйдің, домның, тип 5 и 7 миллион. Біздің проектте осы Рублевкадағы үйлер 7 миллион болады. Және арендасы 700. Жібереміз. Осындай қып жазамыз. Жібереміз и значок сразу шықты. Купить деген батырмамен. Так. Ренжімеңіздер, краш етіп жіберді. Қазір басынан кіретін болам. Достар, мен басынан кірдім. Sell home дей саламыз біз бұны. Sell home деген командамен біз өзіміздің алдыңғы үйімізді сатамыз госқа. Қазір енді кіретін боламыз. Чат очистить етеміз, купить и кіреміз осындай. Welcome to new home деп тұрады ағылшынша. Қазір текстура загрузить етіп жатыр, ойынға басынан кірген соң. Қазір бізде текстура загрузить етіп болды. Осындай вид бар, өте керемет. Аяқтағы видтағы сурет енді басқаша, бірақ сонда да әдемі болып тұрады. Әсер етеді, терезеден түскен күн сәулесі. Осындай. Әдемі. Осындай үйді Рублевкадан ала аласыздар. Және больницаны көрсетіп кетейін. Қысқаша. Басқа организацияларды көрсете алмаймын, өйткені қазір видео ұзақ болып кетеді. Осындай отдел кадров қосылған. Автоматически жұмысқа кіре аласыздар. Столовый әлі жасалмаған, бірақ тамақтары. Ескі Благорасияның емханасы. Мына жаққа келгенде бізде палаталар, койка деген, және альт деген кнопка жоқ, әрине өкінішті. Оны қоса алмадым. Бір командамен медхиат па, сондай командамен койкаға істей аласыздар. Осындай. Және де таудың басы. Благорасиядағы таудың басы бұл. Жарайды достар, осымен видеоны өшірін аяқтайық. Видео ұнаса лайк басыңыздар, тіркеліңіздер, подписчик көбейтейік, және телеграм каналдағы подписчиктерді көбейтейік. Және осы ойында жазамыз, және
бұл жақ өте бонусны емес, өте кәдімгідей RP ролплей